Sarıagaş kedin bekitinde turalap turgan mına vagondardın barlığına kartop tiyilgen. Pavlodardan kökönüs artkan jük vagondarının aldı 2 apta burun gelse, soñğısı 7 gün burun jetken eken. Biraq kedenşiler türlü sultanmen Özbekistanğa ötkizbedi deydi kasipkerler. Suuqta temir vagonğa tiyilgen kartoptın aldı üsüp ketipti. Koldanuu kelmeydi uje, muzdatpaган uje. Jeuge de iştene kelmeydi işin bärin uje muzu. Уже ерте кетпесе ак кетет уже. Иштеге жарамсыз болуп калат. Ал шекарада осындай күйгө түшкөн 35 вагон көкөнүс тур. Әр вагонга 68 тонна картоп тиедик деген кәсипкерлер 2380 тонна өнүмнүң шетинен шырып жатканын айтат. Өзбекстандык кәсипкерлер менен келисим шартка отуруп, Павлодардын өнүмүн жеткизип беремиз дегендер энди не истерлерин билмейди. Со не жагдай экен, не экен биле алмай жатабыз. Каз таможняга келебиз, болот. Şekada kizmetine ne alat? Şekada stansiyaga jibedet. So ne jagdayda turgan bile almay jatırmız. So kaşan ketedi? Bu aplatas bär tölem koğan Özbekistan'a. Kaz bunu ötkizbesem men kayt aplatasın kayt özüne jiberim kerek. Bu tabat uje jagday ma jaramay ma men uje belgisiz uje. Jartısı muzdap da kalgan. Әр вагондағы картоптың құны 12 миллион теңге екен. Оған қоса тасымалдау мен вагондардың жалға алған ақшасына шашетектен шығындалып жатырмыз деген кәсіпкерлер кімге жүгінерін де білмейді. Тиелген тауардың құжаттарынан бастап мойынға алған міндеттемелерін шекарашылар мен кеденшілерге сан көрсеткенмен міз бақпады дейді. Десе де кеденшілермен келіскен кейіп пысықтар өтіп кетіп жатқанын айтады. Өтті басында білмейміз қалай өтіп кетіп жатқан, теріп өткізіп жатқан арасынан өтіп кетті вагондар. 3 вагонда, 4 вагонда Қарағанды қаласынан, Тараз қаласынан артылған вагондар өтіп кетті. Әр вагоннан 1000 доллардан алатыр деп естік мынанша фирманың балдарлығы. Ал кеденшілер бағаны тұрақтандыру мақсатында сәбіз бен картопты шекара асырмау туралы үкімет қаулысы бар дейді. Сондықтан қаңтардың 19-нан бері әлеуметтік маңызы бар азық-түлікті жіберуге қақымыз жоқ дейді. Ал ақшасын бергендер кеденнен өтіп жатыр деген ақпаратты жоққа шығарды. Бұл вагондар 15-і келмеген, бұл вагондар 19-на 19-шы қаңтардан бастап келген вагондар барлығы. Бірақ құжаттарын көрсетіп тұр ғой. Құжаттарын көрсетсе, осы неге официальный телевидение көрсетсін. Біз темір жолмен салыстырамыз. Жұмысқы әрекеттер орын алған жоқ. Ондай фактілер жоқ. Ол бойынша орын алған жағдайдың өзінде сол жұмыспен айналысатын өзі құзырлы органдар бар. Соларға сауал жібере ме, или басқа да өздерінің іс-әрекеттерін жасай берсін. Жоғарыдан пәрмен келмесе өткізбейміз дегендер 2,5 мың тоннаға жуық картоптың не боларында шаруамыз жоқ дейді. Сондықтан картоп тасып баймақ болғандар пайда таппақ түгілі тақырға отырдық деп шырылдап отыр. Гүлдана Дәурен, Абзал Тұрабек, Сутрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.